Жамбыл облысының полиция департаментінде отан қорғаушылар күніне арналған салтанатты шара өтті. Тәртіп сақшыларының мінсіз қызметі және жоғарғы нәтижелерге қол жеткізгені үшін Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің және Жамбыл облысы Ішкі істер департаменті бастығының бұйрықтарымен 164 полиция қызметкері медальдармен, құрмет грамоталарымен, алғыс хаттармен және басқа да марапаттармен марапатталды. Бұдан кейін жас полицейлер отанға қызмет етуге салтанатты түрде ант қабылдады. Шара соңында гарнизонның жеке құрамы оркестр үнімен маршпен жүріп, қызмет көрсету орындарына аттанды.